Қазақстандық дала қасқыры тасмаса атамекендік прокатқа шығады. Астанада бұға шейін дүйіні жүзі бойынша қызу пикерлерді жаратқан картинаны беташар өтті. Ескерді кетсек, тасма Бельгияның Бор-Борында өткен кинофорумдың баш байгесін жеңіп, ұшындой еле Канадада өткен Таймашта қалыстар тоуының жоғырғы бағасын атадыған. Анда сүретті башқы ролдорды атқарған Берик Айтжанов менен Анна Старченко мықты актерлер деп табылған. Белгілі кетсек, бұға шейін режиссер Әділхан Ержановтың тасмасы Францияның сыншылар ассоциациясының байгесін жеңіп алған. Кореялық кино өнерін сүйушілерді картинаға қатыспай қалышқан жоқ. Еске салсақ, дала қасқыры башалмандыққа шулғанған Чахан шарда бала іздеп жүрген аял менен башалмандықты баяндайды. Серепшілердің айтымында атамекендегі режиссерлердің ішін өзгеше ықылас толық менен айырмалап тұрады. Бұл қазақстандық картинаны ел аралық сахнада танытуға мүмкіндік береді. Европалық кинематограф Қазақстан туралы көптен бері білет. Қазақстандық кино Европа жана дүйнөлүк фестивальдарда ич жактан бери бул акыркы жылдар эмес. Ушул эле Әділхан Ержанов 10 жылдан ашуун уакыттан бери эл аралык кинофестивальдарга катышып келет. Уже на международных кинофестивалях участвует.